Қайырлы күн! Coral Club компаниясында Нетроник Пэк деген жиынтық бар. Нетроник деген нәрсе электромагнитный излучениеден защита номер один. Ол деген не ол? Электромагнитный излучение, бүткіл тоққа тығылатын нәрсенің барлығынан электромагнитный излучение бөледі. Міне, Coral Clubта мынандай нейтрониктің несі бар, түрі бар. Мынау телефонға жабыстырылады. Мына біреу тұр, бетіне тұрған голограмма бар ғой, сол голограммасы бұзылмаса, бұл 10 жыл срок годности имеет. 10 жылға сізге ана служит. Бір телефонға жабыстырылып, бір телефонда сол жерден екінші жерге жабыстыруға болмайды. Срок служения 10 лет. Нейтроник Пэк не жасайды? Ол кәдімгі методичкамен, ғылыми түрде зерттеліп, кәдімгідей жасалған дүние, российский производство, Россиядан шыққан. Мысалға, мына қаншама сыйлықтың иегері, уже формуласы ана что действует деген нәрсенің бәрін дәлелі. Так, енді қараңыздар, қараңыздар, мына жерде фоновое состояние бірінші. Мына жерде, міне, фоновое состояние, одан кейін 4 звонок за одну минуту без защиты, без защиты, 4 звонка по одной минуте с защитой нейтроник. Бізде қалай защита береді? Это ағзамызға, полный нерв жүйесіне. Это бірінші любой диагноз шығатын кезде, это тонкий неде, тонкий жаңағы біздің энергетикамызда уже әсер бастала бастайды екен. Сол кезде, содан кейін барып уже бері қарай шығады.